Құрметті тыңдарман, қазақтың ең көне мұраларының бірі лиро-эпостық дастаны «Қыз жібек жыры». «Қыз жібек жыры» аңыз емес, тарихи оқиға. Кейіпкерлері өмірде болған адамдар. Жырдың негізгі кейіпкерлері Төлеген мен Жібек бірін-бірі шын сүйген ғашықтар. Бірақ әке батасынан аттап кеткен Төлегеннің өлімі мен Жібектің қайғылы тағдыры талай жанарларға жас үйірілтпей қоймайды. Ендеше өзіңіз тыңдап бағасын беріңіз. Егер қазақ әдебиеті мен тарихы жүрегіңізге жақын болса, арнаға жазылыңыз. Жамбыл Жабаев, «Қыз жібек», қазақша нұсқасы. Орта бойлы қолаң шаш, қазақтан өткен қыз жібек, қырғи мүше қыпша бел, қырғыздан өткен ай шөрек. Халық ішінде айтылып, халыққа болсын бұл ермек. Тамақ керек әркімге, бір тоқтыны сояды. Қыз жібектен сөз қозғап, қызығына тояды. Ай нұрындай жібекті айтпай қойсақ бола ма? Айтпаса сырды жиналған, кетпесін іштен жоғалып. Өткен жібек сұлуды ескеріп қозғап қоялық. Жаралып өмір бір келмек, өзекті жан бір өлмек. Әлем қайра жаңарып, елде болсын бұл ермек. Ендігі сөздің қысқасы, арманда болып өтіскен Төлеген менен қыз жібек. Армансыз өмір болмайды, жалыны оттай қыз сүймек. Қазақ жерінде, Жағалбайлы елінде байлығы асқан Базарбай атты қадірлі кісі болған екен. Базарбайдың екі ұлы болады. Үлкені Төлеген, кішісі Сансызбай. Екеуі тең, ержүрек, батыр ұлдар болады. Үлкені Төлеген ер жетіп, 18 жас шамасына келгенде, атасы Базарбай ұлы Төлегенге әйел алып бермекші болып, талай жерден қыз көрсетеді. Бірақ Төлегенге еш қайсысы да ұнамайды. Базарбай ұлына қапа болып, өзі жақтырғанын алсын деп тоқтайды. Төлеген өзі де қыдырып, қыз іздемей жүре береді. Күндердің бірінде Базарбайдың үйіне бір қарт саудагер қонады. Аты Наурызбай. Қырағы Наурызбай Базарбаймен сөйлесіп отырып, Базарбайдың байлығына разы болып, Төлеген сынына толып былай дейді. Базарбай, ұлыңа келіншек алып берген бедің? Жоқ, дейді Базарбай. Енді елімізден қыз жақпаса не істейміз, өзі білсін. Сонда Наурызбай, олай болса, Төлеген мырзаңызды маған қосып беріңіз. Біздің еліміздің қыздары сұлу болып келеді. Жақтырған қызын алып береміз, дейді. Базарбай ойланып, ұлым, бұл атаңның сөзін ұқтың ба? Енді өз еліңнен қыз жақтырмай қойдың. Атаң менен қоса барып, қыз таңдап көр, дейді. Төлеген айтты, ата, бар десеңіз барып келейін. Солай болса жақсы болады деп, Базарбай Наурызбайды қонақ қылып, бір ат мінгізіп, достасып, Төлегенге батасын беріп, қыруар ақша беріп, Төлегенді Наурызбайға қосып жібереді. Сөйтіп, бұл екеуі Ақжайық ауылына келеді. Төлеген Наурызбайға айтады, біз түтін басына қыдырып, дуанаша жүргеніміз ұят болады ғой, олай етпейік. Сіз мақұл көрсеңіз жар салалық. Қызы жақса да, жақпаса да бір жорғадан берелік. Наурызбай күліп, ойбой, Төлеген мырзам, қызы жақпаса да бере беріп, бекер шығынданамыз ба, дейді. Төлеген айтты, жомарттың жолы ашық деген, ештеңе етпес. Олай болса мейліңіз деп, ел ішіне жар салады. Естіген қыздарын алып келіп, мейлі жақсын жақпасын, Төлегеннен бір-бір жорға алып кетіп жатты. Сол елдің төресі Сырлыбай еді.
Оның уәзірі Қаршыға сөзге шешен адам екен. Төлегеннің жайын естіп, атына қамшы басып ентігіп жетіп келеді. Сол жерде тұрған кісілер Төлегенді Қаршығадан жасырып айтпайды. Төлеген бір үйде отырған. Қаршығаның үнін естіп, бұл ел неге жасырып айтпай жатыр деп өзі шығады. Сонда Қаршығаның амандасып айтып тұрған жері: «Ассаламу алейкум, Төлен балам. Даңқыңды жұрттан естіп келдім саған. Жасырмай сырың болса маған айтқын, жаныңды тындырады Қаршыға ағаң». «Әлейкум ассалам, Қаршыға ағам. Келіпсіз ат сабылтып арнайы маған. Жұмысың менде болса айта бергін, көңіл сізде сөйлей бер, құлақ салам». Қаршыға ойланып, оңаша сөйлеспесем болмас деп, атынан түсіп, Төлегенге қолын беріп, мұнысына баға беріп: «Мырзам, сізбен оңаша сөйлесемін» деп үйге кіріп төрге отырады. Сонда Қаршыға Төлегеннің арғы бергі ата тегін және не шаруамен жүргенін сұрап білді. «Олай болса, қарағым, сөзіме құлақ сал. Біздің еліміздің басшысы Сырлыбай деген болады. Оның айдай сұлу бір қызы бар. Аты Жібек. Сол өзіңізге лайық келеді» дейді. Төлеген айтты: «Оның дидарын қалай барып көреміз?» Сонда Қаршыға: «Көрімдігі бола ма?» дейді. Төлеген: «Болады, бір жорға аласыз». Қаршыға: «Жоқ қарағым, алыстан ат сабылтып келген мені басқалардай көрмеңіз. Маған 2 жорға лайық қой қарағым. Егер қыз көңіліңізге жақпаса, жорғаңызды алмаймын» деді. Төлеген күліп, Қаршығаның сөзіне ұйып, 2 жорға берді. Сонымен сөздері бітіп, Ақжайыққа аттанды. Базарбайдың Төлеген батыр сынды секілді. Қаршығаға ілесіп атқа қылды өкімді. Сөзге шешен Қаршыға аялдамай жүргізді. Көрсетпекке Жібекті ауылға жетіп келісті. Келсе, елі жайлауға көшіп кеткен екен. Қаршыға Төлегенге: «Бұл ел көшіп кеткен екен ғой. Енді Жібекті көш үстінен көрсетейін» деп Төлегенмен мақұлдасып жөнеп берді. Жанын салып Қаршыға, қамшырып атқа асыға, бір көшке жетіп келеді. Көш соңына қараса, бір қыз кетіп барады. Шытырма көйлек етінде, нұр сәулеті бетінде бұралып кетіп барады. Қаршыға қызды көреді, Жібек емес болған соң одан өтіп жөнеді. Бір көшке жетіп келеді. Көш алдына қараса, бір қыз кетіп барады. Таң мезгілі болғандай, шолпандай жарық жұлдызы, пейіштен шығып келмесе, адамзаттың бір қызы. «Осы ма?» деп Төлеген жетіп келді қасына. Соңынан келіп Қаршыға Жібек емес деген соң, одан ары өтеді. Қаршыға менен ілесіп, көңілі біраз түзелді. Бір көрмекке Жібекті Төлеген мырза кезенді. Қаршыға менен Төлеген жағалай салды өзенді. Тағы бір көшке жетеді. Көш алдына қараса, бір қыз шықты сәулетпен. 30 түйе жетелеп, сармайдай еріген, тай құнандай керілген. Мұрындығы сары жез, бұйдасын ескен Жібектен, толған айдай толықсып, ақ маралдай бұлқысып, бұралып кетіп барады. Мұны көріп Төлеген атының басын бұрады. «Осы ма?» деп Төлеген Қаршығадан сұрады. Қаршыға жетіп келеді. «Бұл да Жібек емес» деп әзіл айтып күледі. Одан өтіп Төлеген атқа қамшы басады. Тұлпар туған көк жорғат аузынан көбік шашады. Алдындағы белестен орғып кел басады. Белестен асып жөнеді, ойға түсіп желеді. Бір көшке жетіп келеді. Көш астынан қараса, бір қыз кетіп барады.
10 қызы бар қасында, 14-15 жасында, ақ маңдайы жарқырап, танадай көзі жарқылдап, алтын нұры басында, 40 нарға жүгін арттырған, жібектен арқан тарттырған. Осы екен деп Төлеген жетіп келді қасына. Артынан келіп қаршыға жібек емес деген соң, одан да өтті Төлеген. Тау басында қарағай, Төлегеннің мінезі болып кетті баладай. Осындай болып бұл жерден 11-і өтті сәулетпен, бірі де қалды жарамай. Тағай қасты бір көшке, бір қыз кетіп барады. Орта бойлы жеңеше алтын сырға жалтылдап. Қыз сипатын қарасаң, бұрынғы қыздан өзгеше. Алтын шыны кеседей екі көздің шарасы. Кешке жанған шамшырақ көзінің гауһар қарасы. Ай нұрының баласы. Тауған айдай иілген, көз жауын алған сымбатты. Сымға тартқан күмістей 5 саусақтың саласы. Сондай сұлу болмасты адамзаттың баласы. Осы екен деп Төлеген жетіп келді қасына. Соңынан келіп қаршыға жібек емес деген соң, одан да өтіп жөнелді. Жаңа бір көшке жетеді. Көш алдына қараса, бір қыз кетіп барады. Қара жорға мінгені, қара торқа кигені, екі көзі сүрмелі, бұл сияқты перизат қыз іздеген Төлеген. Жоқ еді мұндай көргені. 80 түйе қомдаған, 80 түйе үстінде қазына қалы кілем бар, жібектен гүлін торлаған. Қыз сипатын қарасаң, ақ бетінде кіршік жоқ. Айдын көлдің қуындай, екі көзі жалтылдап, алтын күміс буындай. Сөйлеген сөзі биязы, қызығып көпке ұққандай. Осы екен деп Төлеген жетіп келді қасына. Соңынан келіп қаршыға жібек емес деген соң, одан да өтіп жөнеді. Базарбайдың Төлеген атқа қамшы салады. Тұлпар туған көк жорғат көзі оттай жанады, сымға тартқан күмістей, сүмбідей болып жарады. Тағай қасты бір көшке жетіп келіп қарады. Көш алдынан қараса, бір қыз кетіп барады. Бір бәйбіше нұр жүзді, көшті тартып барады. Көш үстінде бәйбіше келіскен дүние барлығы. 200 дүние қазына, қызыл алтын сандығы. Жазыға ел болмаса, қартайса да жайдары. Айдың өткен нешесі, ай қараңғы кешесі. Ертесіменен кешінде, ерте кеугім бесінде. Зорға жеткен сықылды, қыз жібектің көшіне. Есебі жоқ дүниені, есептейін несіне. Келсе жібек жоқ екен, сол сықылды көшінде. Мұны көріп Төлеген шешесінен сұрады. Атының басын бұрады. Жібек ерте кеткен деп, бетіме күн тиер деп, көк пәуеске күймеге түсіп ерте кеткен деп, шешесі берді жауапты. Жырақтамай жолынан, жақсыс болды оңынан. Қаршыға менен Төлеген жөнеді жібек соңынан. Көк жорғат сартылдап, екі көзі жалтылдап, ұршықтай саны болтылдап. Төлегендей мырзаның алмас қылыш белінде, қолында найза қылтылдап. Жанның жанған шырағы, бақырдың болмас жарағы. Неше қырдан асқанда, күмбірлеген қоңырау, естіпті сонда құлағы. Нелер келіп не кетпес ер жігіттің басына. Көк жорғатты тайпалтып, Базарбайдың Төлеген келді жібек қасына. Келсе, 3 қара жорғаны арбаға жеккен екен. Пәуескенің есігі жабық, ешкім көрінбейді. Төлеген алдына бір шығып, артына бір шығып дыбыстайды. Үн жоқ. Қаршығаны қараса, көз жетпес жерде қалыпты. Төлеген тағат қылып тұра алмайды. Кім бар деп бұл күймеде дауыстайды. Кім болса да бір көрініп таныспай ма?
Төлеген үш қайтара шақырса да, қыз жібек жауап бермей намыстанды. Төлеген сонда тұрып қапа болды. Өз елін ойлай іші толды. Қыз емес өз елімде еркек қорыққан, қайран басым бұл жерде бекер болды. Төлеген қапа болып қалды тұрып, тізгінін тартып атының басын бұрып, атына қамшы басып екпіндетіп, сол кезде Қаршыға да жетті келіп. Төлеген Қаршығаға өкпелеп, сөйлеспекке бұл қызыңды шақырсам жауап бермей қойды. Ақымақ адамдарша мұнысы несі дейді. Қаршыға: бұдан бұрын жібекпен ешкім сөйлескен емес, мен өзім сөйлесіп көрейін деп, жібекке қарай Қаршығаның үн қатып тұрған жері. Ұядан ұшқан балапан қанаттарын тарайды, асыл туған анадан әрбір іске жарайды. Данышпан адам дүниенің ағысына қарайды, атаға қызмет қылғанда ескеріп елеп санайды. Көтергін жібек басыңды, ертіп келдім бір жігіт, нақ өзіңе лайық. Нұр сәулетті жүзі бар, бал секілді сөзі бар, талай бекзат көрінген, қалмады ешкім қызығар. Жетпейді басқан ізіңе, Қаршыға сынды көкеңді, қапа қылмай қарағын, бір көрінші жүзіме. Жібек сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді: көке болмай жерге кір, салмаймын құлақ сөзіңе, жігіт болса тауып кел деп қашан айттым өзіңе. Бет алдыңа сандалмай, көрінбей және көзіме, жөндеп баққын малыңды, жолыма менің ізіме. Екі тайға ұялмай, мені сатып сыртымнан, не бетіңмен сөйлейсің. Қаршыға сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді: рас менің жібек жан, екі жорға алғаным, сөзімнің жөнін байқамай отырып жанжал салғаның. Екі жорға мен алдым, Төлегенге дос болып. Илан маған қарағым, көңілім менің қош болып. 8 күндей жол жүріп, ерте шығып кеш қонып, басыңды көтер жібек жан, кетпесін ісім бос болып. Жібек ойланады. Қаршыға арнайы келген екен назарын салып. Бұған бір көрінбесем сөзге қалып ұят болар деп, жібек пәуескенің есіктерін аштырып, ілгектерін ағыттырып Төлегенге көрінді. Қайтадан ілгектерін бекіттіріп көрінбей қалды. Сол уақытта жібектің сәулеті Төлегенге жақты. Қасында ойнап күліп қоса бара жатқан 3 қызы бар, өзімен 4 екен. Сонда Төлеген жібектің дидарына қызығып, айтып тұрған жері. Қыз жібектің дидары, жанынан асқан сәулеті, Ләйлі Мәжнүн болмаса, өзгеше екен келбеті. 3 қызы бар қасында, өзі 14 жасында. Қыз жібектің дидары, ұялтты көзді нұрлары. Қыз сипатын қарасаң, нұр қызының шырағы, сырғалары жарқылдап, көтер алмай құлағы. Бой нұсқасын қарасаң, пері сипат секілді. Нұр жүзінің ақтығы, қыстың соңғы қарындай, ақ бетінің қызылы, ақ тауықтың қанындай, екі беттің ажары алаулап жанған жалындай, білегі бар жұп-жұмыр айбалтаның сабындай, оймақ ауыз, құмар көз іздеген ерге табылдай. Өткірлігін байқасаң, ұсталар соққан кетпендей, жарқыраған жүзінен нұр төгіліп кеткендей, екі ауыз сөйлескен, мұратына жеткендей. Қыз жібекті Төлеген ақылымен таныпты, көзі солай қаныпты. Қыз жібектің көркі Төлегеннің көңілінен шықты. Тал бойынан тардай мін таба алмай, қой осын алайын, енді кесірленіп біраз әзілдеп тиісіп көрейін деп, Төлеген жібектің қасына келіп айтқан жері. Басыр басырды, аққа құлпы жасылды. Басыңды көтер жібек жан, Төлеген келді қасыңа. Қыз басыңмен алшаңдап, бүйте бермей жібек, жұртыңа тиер кесірің. Қыз жібек сонда сөйлейді,
сөйлегенде бүйдейді. Олай болса төлеген, мен жайында айтайын. Ағыным судай ағады, жұртым қойдай бағады. Менің қылған кесірім саған кесір болса да, өзіме майдай жағады. Жалғыз атты жолаушы, жақындамай ары тұр. Үстімдегі кесірлер саған таман барады. Ат байлаған ақыр тас, арқама біткен қолаң шаш. Қайдан келіп тап болдың қаңғырып өскен бір қубас. Төлеген сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Қыз жібек мінген күймесін, күймеге салып түймесін. Қайдан білдің қыз жібек, қыз іздеген төлеген мал беріп сені алмасын. Ал қойныңа кірмесін, шытырма жібек көйлегін басыңа таман түрмесін. Ал төсіңе мінбесін. Жібек сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Келсең келдің қасыма, алуа шекер беремін. Келмесең ары кете бер, менің бар дамбалым басыңа. Сөйтіп екеуі айрылысты. Төлегеннің көңілі көтеріліп, ет жүрегі елбіреп, жібектің сөзіне есеңгіреп, жібекті алмасам болмайды деп, қаршыға екеуі базарға барып 200 жорға сатып алды. Мұны жібектің атасы Сырлыбай ханға бермек болды. Бұлар айдап бара тұрсын. Сырлыбай ханға біреулер хабар жеткізген екен. Сіздің сыртыңыздан қаршыға білдірмей жібекті бір жолаушыға көрсетіп жүр деп. Сырлыбай ашуы келіп, 10 шақты жігітін дайындап, қаршыға мен төлегенді алып келіңдер, жазасын берейін дейді. Жігіттер екеуіне барып, біздің ханымыз кейіп жатыр, сіздерді алып кетеміз десті. Төлеген сонда, ханыңыздан қорықпаймыз, өзімізде бара жатырмыз дейді. Сонда қаршыға төлегенге, ашулының алдынан шықпа деген сөз бар. Мен жылқыларға көз бола тұрайын, сен өзің барып сөйлес деді. Төлеген қаршығаның сөзіне мақұл болып, тоқтамастан Сырлыбай ханның аулына келді. Үй жанында сұхбаттасып, бір топ ақсақалдар отыр екен. Төлегеннің соларға амандасып тұрған жері. Ассалаумалейкум ақсақалдар, сөйлесіп сәулетпенен отырғандар. Алыстан ат сабылтып жұмыспенен Төлеген келді сіздерге амандасып. Сырлыбай, уағалейкум ассалам жаным балам. Жүріпсіз ат сабылтып сары табан. Жұмысыңыз бізде болса сөйлей бергін, айта бер көңілсізде құлақ салам. Төлеген, келе жатып ойлаймын ақыл айла, ойлаған ақылым жанға пайда. Ат сабылтып алыстан келген себеп жібек сұлу дегеннің аулы қайда? Сырлыбай, ғашықтық сәулетпенен жүргеніңіз, ер жүрек азаматтай сөйлесіңіз. Жібек сұлу дегеннің аулы жақын, бар еді онда қандай жұмысыңыз? Төлеген, сөйлесіп сүйген едім жібек қызын, бітпеген ешбір пенде аңдап ішін. Қыз жібек Төлегенге тимек болған, қаршыға арасында жүрмек болған. Жүреміз ат шаршатып соның үшін. Сырлыбай ойланып, жібек өзіне лайық теңін тапқан екен ғой деп, қаршығаға разы болады. Сырлыбай, кешегі саудагердің өзі қандай, жалын көз қырық шілтенің көзі қандай. Бекерге Төлегенді жамандаған, көп дұшпан көре алмаған кегі бардай. Төлеген Сырлыбайға, сөздің қысқасы құраяққа бата жүрмес, жоралғыға не аласыз дейді. Бергеніңізді аламыз деп жауап берді Сырлыбай. Төлеген 200 жорғаны түгел берді. Сырлыбай жібекті бермекке мақұл болып, Төлегеннің келбетіне көңілі толып, ойын күлкі тамашасын құрып, өзі басында тұрып тойғамына кірісті. Жібек сол уақытта Төлегенге көрінбей, өзінің ақ отауында жата береді. Жеңешелері Төлегенге жеңгетай даулап келіп жатты. Төлеген қыздың жеңешелеріне бір жамбыдан беріп тұрды. Сол елдің ішінде Бекежан деген жігіт жібекке сыртынан ғашық болып жүреді, бірақ жібекпен сөйлесе алған емес. Сөйлесуге құмар болып, ебін таба алмай, іші толып күпті болып жүрген еді.
Бекежан сол тойға келіп жігіттерімен кеңеседі. Ей жігіттер, осы жібекті жалғыз атты бір жолаушыға беріп қоя береміз бе? Ең болмаса жібекпен ертелі-кеш сөйлесіп көріп тұрғанымыз жақсы болар еді ғой. Бізге де намыс керек қой дейді. Сонда көре алмай жүрген жігіттер Бекежанның сөзін қоштап, тура айтасыз, төлегеннен біз кем-бекембіз, қолдан келсе бермейік десті. Олай болса қандай тосқауыл жасаймыз деді бірі. Сонда Бекежан айтты, әрекет қылсақ алып қаламыз, ептеп төлегенді өлтіреміз, әйтпесе болмайды. Бір жеңешесін қолға алып төлегенді жібекке алып бармақшы болған кезде жайғаймыз десіп мақұлдасты. Бұл жігіттердің сөзін естіп тұрған бір қария дереу төлегенге жетіп айтып берді. Төлеген секем алып қаршығаны шақыртты. Төлегеннің түрін көріп қаршығаның сонда айтқаны: «Ей көлге біткен құрағым, қандай төлен шырағым, ақ отау болды кіргенің, қызық дәурен сүргенің, ешбір пенде көрген жоқ, бірінде сенің көргенің, неге қапа боласың, айтшы сырың төленім». Төлеген сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді: «Ой қаршыға, қаршыға, мен сырымды айтайын. Құдай басқа салған соң, айтпағанда қайтейін, жібекке ғашық көп екен, айдар аңдыған неме екен, еліңде қанша жігіт бар, іші толған кір екен. Төлегендей мырзаңды өлтірейік дер екен, жалғыз жатқан жерімде жазым болсам қайтемін». Қаршыға сонда сөйлейді: «Төлеген деген мырзаны өлтірем деген кім дейді? Осы отырған қаршыға алдырып атын мінеді, Шаңқай түсте аулына төлегенді ертіп, тоқталмастан жөнеді. Ерлігін енді білгізді, Жиренбай деген үйіне, жаңа отау ішіне ертіп барып кіргізді». Қаршыға жібектің ағасы Жиренбайдың үйіне төлегенді кіргізіп, көңілін жайлап кетпекші болды. Сонда төлегеннің қаршығаны жібермей сөз айтып тұрған жері: «Асу-асу бел дейді, аса бір соққан жел дейді. Айналайын қаршыға, жібекті ертіп кел дейді. Кеше бердім қос жорға, берейін бүгін 3 жорға. Кереметің бір көрсет, жігіт болсаң сен дейді». Жүрген осы қаршыға епті жігіт ереді. Төлегендей мырзаның бұл сөзін мақұл көреді. Жібекке жетіп келеді: «Ой жібекжан, жібекжан, тілегем сені құдайдан, басыр-басыр басырды, аққа құлпы жасылды, қаршыға келді қасыңа, көтергін жібек басыңды, ат байлаған ақырды, көз түскендер жақырды, Жиренбай әкең үйінде, жаңа түскен жеңешең, қарағым сені шақырды». Жібек сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді: «Ой қаршыға, қаршыға, өзің шешен батырсың, шешендікпен айтарсың. Кеше алдың қос жорға, бүгін алдың 3 жорға. Нысап қылмай құдайға, тоймаған бір кәпірсің. Ой қаршыға, қаршыға, мінген атың қарагер, барайын өзім, бара бер. Шақырғанда бармасам, ақыры бір күн болармыз. Сол жігітке қызметкер, жібек жайын сұрасаң, асыл туған анадан, шай жібек кіседі. Кісі бойы кереует, алтын тақтың үстінен, қояндай орғып түседі. Ақ маңдайы жарқылдап, танадай көзі жалтылдап, алтын сәуле жүзінде, құнантайдай бой тастап, жан-жағын қарап қылжақтап, сарымайдай еріліп, кермаралдай керіліп, Тәңірім берген 2 жас бір басқанға ерініп, көрінген көзге дүниенің баршасынан бөлініп, сүмбіледей жылтылдап, сылдырап жібек жөнелді. Асыл жарын көрмекке, қызмет қылып бермекке. Шәй жібек, қыз жібек жалт-жұлт етіп келеді. Сол уақытта қарасаң, қыз жібектің екпіні өрден самал ескендей. Қыз жібекті бір көрген, шыбын жанынан кешкендей, сылдырап жібек жөнелді. Неше түрлі сәулетпен, іңірде шайтан көшкендей, құланнан атты қодықты, көлден тартты борықты. Жиренбай аға үйінде асыл туған қыз жібек,
Төлегенге жолықты. Молдалар басы қосылса, насихат кітап оқырды. Шайызаттай қыз жібек Төлегеннің мойнына асылып барып отырды. Төлеген сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Келдің бе жібек қасыма, тисе кеттің асыла. Кешегі сөзің қай жақта, күнәні қойсаң басына. Жібек сонда сөйлейді, қына бешпент қынадым, Төлеген қайтер екен деп, асылым сені сынадым. Екі ғашық қосылып, әңгіме дүкен құрады. Екі перінің келбеті Ләйлі Мәжнүндей болады. Екі бекзат қосылып, күндей балқып толады. Екі бекзат нұрына көргендер қайран қалады. Топырлаған қыз келін ел жатқанша отырды. Ұйқы келген уақытта жаңа түскен жеңгесі күйеуге төсек салады. Төсекті жайлап салған соң, екеулеп оңаша қалған соң, бұрынғы сөздің қысқасы, айтушы елдің нұсқасы, шабыттанып ақберен қалаған жерден ұрады. Қаршыға ілген үйректей толғана мойнын бұрады. Тебетейін түсіріп, көңілдері тынады. Жібек сынды апаңыз әрең деп зорға тұрады. Сөйтіп Төлеген 3 ай тұрып қалды. Төлеген ел жерін аңсап, ата-анасын, туысқанын сағынып, өз еліне барып келмекші болды. Сол уақытта қыз жібек түс көріп, жеңешесін шақыртып, түсін айтып тұрған жері. Ой жеңеше, жеңеше, мінезің сенің өзгеше. Мен бір жаман түс көрдім, түсімде жаман іс көрдім. Төлеген мінген көк жорғат, ер тоқымсыз бос көрдім. Ел жайлаған ақ жайық, жағалай біткен бидайық. Маңдайда жанған шырағым, біреулер келіп өшіріп, көзімнен болды сол ғайып. Қолымдағы тұйғынды саулап келіп аспаннан желкесін қиды бидайық. Пендем десе Құдай-ай, бұл түс емес еді ғой, көрсетер маған лайық. Айналайын жеңеше, Төлегенді мен білдім, бір кеткен соң келмесін. Жарық дүние опасыз, білдім көзге ілмесін. Айналайын жеңеше, Төлегенге айтып көр, тіліңді алса жүрмесін. Ата-анасы бар ма екен, жал құйрығы жал ма екен, я болмаса Төлеген қаңырап өскен қу ма екен. Атасының аты кім болар, апасының аты кім болар? Сұрап көргін жеңеше, қандай заман күн болар. Жеңешесі Төлегенге келіп, ар-бері сөйлесіп, ата тегін сұрап, содан соң жібектің түсін айтып тұрған жері. Базарбайдың Төлеген, жеңгесі келсе алқынып, не айтып тұрсың демеген. Жеңгесі сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Айналайын күйеужан, бикешжан түнде түс көрді. Түсінде жаман іс көрді. Астыңдағы көк жорғат ер тоқымсыз бос көрді. Ел жайлаған ақ жайық, жағалай біткен бидайық. Маңдайда жанған шырағым, саулап келіп өшіріп, көзімнен болған сол ғайып. Қолымдағы тұйғыным саулап келіп аспаннан желкесін қиды бидайық. Пендем десе Құдай-ай, көрсеткен бұған лайық. Айналайын күйеужан, тілімді алсаң жүрмегін, Құдайдан тілеп жылайық. Сонда Төлеген сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Ой жеңеше, жеңеше, түс түлкінің боғы дер, жаратқан өзі жар Құдай, өліп кетсем көңіл жай. Атамның атын айтайын, 60 жаста қарт еді. Байлығы асқан Базарбай, анамның атын айтайын, 50 жаста марқады. Олай-бұлай болып кетсем, Сансызбай атты інім бар, Жібекжан неге қорқады? Шын тілесе пендеге, Тәңірім тілек береді. Қорықпасын жібек түсінен, ендігі жазда келеміз. Көрмей қалсам жібекті, елімізде шеге бар. Сансызбайды ертіп, аулыңызға келеді. Не қылса да Құдайың берер маған ырайын. Жібекке дұғай сәлемде, деп осылай Төлеген, енді атына мінеді, Алла деп елге жөнеді. Төлеген неше күн, неше түн жол жүрді. Көк тұлпар атының күшімен еліне, жеріне аман есен келді.
Ата-анасы ұлының аман келгеніне қуанып, ел шақырып той жасайды. Елдің көзінше Базарбай: «Төлеген, қарағым, қайындарыңа қашан барасың?» деп сұрайды. Төлеген: «Жазға таман барамын» дейді. Сонда Базарбай Төлегенге қарап: «Қарағым, мен бір тілек тілейін, бересің бе?» дейді. Төлеген байқамай тұрып берейін деп қойды. «Берсең, ұлым, жолыңа басым құрбандық, сол тарапқа 1 жылға дейін ат ізін салма» деді. Төлеген: «Ата, барма десеңіз бармай-ақ қояйын» деді атасының көңілін аулап. «Олардың елі жері бізден артық бола қояр ма?» Төлеген қыстады. Қыс өтіп, жаз келді. Күндердің бірінде аспаннан 6 қаз қаңқылдап ұшып бара жатқанын көріп: «Жаз келіп қалған екен ғой, мен жібекке уәде беріп едім, жолға шығайын» деп ешкімге сырын айтпай Төлеген саймандарын сайлап алып қалады. Інісі Сансызбай біліп қалып, артынан іздеп, Төлеген қай жерге қонғанын, қайда тоқтағанын іздестіріп сұрап жүріп тауып алады. Екі бауыр бірін-бірі қия алмай қоштасқан жері. Жағалбайлы елінен жалғыздап атын мінеді. Жолдас алмай елінен тіл алмастан жөнеді. Ғашықтықтың зарынан кетіп бара жатқанда Сансызбайды көреді. Сансызбай келді қасына, Базарбайдың Төлеген уайым түсті басына. Шу деп қамшы ұра алмай, қу бауырды қия алмай, қайрылып келді қасына. Алдына жылап келген соң көтеріп алды алдына. Қабырғасы сөгіліп, көзінің жасы төгіліп. Төлеген айтты: «Қарағым, неге жылайсың? Жылама. Мен жеңешеңді алып келмекке бара жатырмын». Сонда Сансызбайдың айтқаны: «Жыламайын, көкежан, өзіңдағы жылама, көзіңнің жасын тый» дейді. «Сөгіп жатыр ата-анам, сапарыңды қой» дейді. «Көп жолдаспен барсаңшы, ел жұртыңды жый» дейді. «Жалғыздық ісі қиынды, жалғыз қайтып барасың. Сен кеткен соң мен қайтем? Танымасаң ешкімді, атаң кәрі, інің жас, көзімді кімге саламын? Бұл барғаннан келмесең, қайғыменен қан жұтам. Домбыра алып қолыма, тартамын сонда күй» дейді. Төлеген сонда сөйлейді, сөйлегенде бүй дейді. «Қалықтап ұшар қанатым, соңымнан орын басарым. Көзімнің жасын бұлама, жібек сынды жеңгеңді алып келмекке барамын. Пендесін Алла қолдаса, қабыл болар тобасы». Асықтырып састырған ғашықтықтың жорасы. Айтып келгем жібекке, жақындап қалды уағдасы. Үйде түзде жүрсе де, қайда қашып құтылар адам ата баласы. Мен кеткен соң қарағым, тілек тіле Алладан, ақыл менен іс қылғын, көзіңді кімге сатасың? Разылығын әкем бермеді, әкемнен қорқып елімнен, көкешің жалғыз жөнеді. Тірі болсам қарағым, алып қойдым үстіңе, оқ өтпес сауыт жарағың. Жылқыда бурыл бір ат бар, былтыр құлын, бұйыл тай, ат болғанда мінбейсің. Сабы алтын ақ семсер жасатып қойдым өзіңе, беліңе байлап ілмейсің. Жау дегенде қолға алып, пендесің мен жүрмейсің. Алай-бұлай боп кетсем, асыл туған жібекті біреулерге қор қылмай, өзің бір алып сүймейсің. Балиғатқа жеткенде алтын сауыт кілемге, жау дегенде жайнатып, толғамалап қолың ал. Сапар шегіп жол жүрсең, жолдасын жауға алдырмас, басшы қылғын шегені. Адамның айтқаны болар ма, Алланың болар дегені. Осын айтып Төлеген Сансызбайдың бетінен 2-3 рет сүйеді, құшақтасып қоштасып, «Я Алла» деп жөнеді. Сансызбай сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Ерлер мінер сұрғасқа, табалмасқа құрғасқа, батырлық байлық кімде жоқ, әр адам жөні бір басқа. Ақжайықпен арасы 3 айшылық жол екен, 3 айшылық жер ортасы. Атырабы деген шөл екен, шөл даланың ішінде Қосыба деген көл екен. Ұры, кәзәп, қарақшы
мекен қылған жер екен. Атаңа нәлет Бекежан, арғын елі ішінен әккі болған қу екен. Қыз жібектің сыртынан көп ғашықтың бір екен. Баяғы ұйысқан 60 жігіт Қособаның көлінде қасында жүрген кез екен. Төлеген қашан келер деп жолын тосып жүр екен. Төлеген сол күн келмесе, азықтары таусылып кетер күні сол екен. Құланнан атты қодықты, көлден тартты борықты, арада неше қоныпты. Тұлпар туған көк жорғат 100 күншілік жолында 17 күн су ішпей жүрмей жолдан зорықты. Мұны көріп Төлеген атынан көңілі торықты. Жүрмей қалған жерінде Базарбайдың Төлеген Шұбалға шаңға жолықты. Шаңға таман салады, қасына жетіп барады. Тұс-тұстан шығып 60 ит Төлегенді қамады. Базарбайдың Төлеген алды-артына қарады. Бесінде жаумен алысып, намаздыгер болғанша алдырмай кетіп барады. Атынан күш кеткен соң жау ортаға алады. Жақындап жау келгенде жамандатқыр көк жорғат қаталаған су ішпей басын жерге салады. Жау қаумалап келген соң, атынан қайрат кеткен соң, Базарбайдың Төлеген тәңірге қылды наланы. Құдіреті күшті Құдай-ай, батар күнмен батайын. Ең болмаса мен дағы Бекежанды өлтіріп, жастығымды ала жатайын. Мұсылман болса осылар, жақсылап жауап айтайын. Қайратым енді жазылды, от боп жанған көңілім су сепкендей басылды, жаудыр көзді жұмбаққа. 18 жаста алмаса, жазыпты тәңірім жазымды. Осыны айтып Төлеген қорамсаққа қол салды, қол салғанда мол салды. Садақты қолға алады, толғап тартып қалады, зымырап оғы кетеді, топ арғынға жетеді. Бәлсеніп келген бесеудің үшеуін жайпап кетеді. Тағы да оғын алғанша, қорамсаққа қол салғанша, атаңа нәлет Бекежан арғыннан шыққан қу екен, әккі болған сұм екен. Төлегеннің артынан жеткен екен жағалап, бір қурайды паналап, жақындап келіп тұр екен. Мылтыққа білте басады, Төлегендей мырзаның қанын судай шашады. Қой құмалақ қорғасын ажал болып жабысты. Атаңа нәлет Бекежан жіберген жоқ намысты. Бекежан атқан жалғыз оқ маңдайдан келіп ұрады. Атынан құлап Төлеген алданып қалған қорлығай, иттердің қылған зорлығай, толықсып жерге құлады. Атаңа нәлет 60 ит жаны өзі шықсын деп жанына келмей тұрады. Төлеген есі ауып шалқасынан түсіп аспанға қараса, өзімен қоса келген 6 қаз айналсоқтап, көлге қона алмай айналып ұшып жүр екен. Сонда Төлеген құста болса осы қаздарға арманын айтып тұрған жері. Әуелеп ұшқан 6 қаз, етің шекер сорпаң бас, қонар болсаң қайрылып, міне майдан, міне саз. Сіздер түгіл мен өлем, өлмеген жанға Құдай-ай, болып қалды міне жаз. Қайра қайтып барғанда, қартайған атам Базарбай, алдыңнан шығып кеп сұрап, көкешім менің Төлеген, көрдің бе десе, не дейсің? Бір төсекте жатысқан, таласып емшек еміскен, тайқұнандай тебіскен, жалғыз інім бауырым, алдыңнан шығып сансызбай, көкешім менің Төлеген, көрдің бе десе, не дейсің? Ғашықтықтың зарынан Қособаның көлінде Төлеген өлді дегейсің. Төлегеннің шамасы осы сөзге келеді, екінші сөзге келмеді. Атаңа нәлет 60 ит обал сауапты білмеді. Бір адамды опат қып 60 адам бөгелді. Мал опасыз деген рас. Төлеген мінген көк жорғат су ішіп қанып алған соң, бір қарақшы алдында ойнақтай басып жөнелген. Сөйтіп Төлегенді өлтіріп, ат тонын тонап алып, сүйегін жасырмай еліне кете барды. Ендігі сөзіміз қыз жібектің ауылы туралы болмақшы. Бекежан ауылына жетті. Көк жорғаны жабулап,
сылап-сипап, елге көп көрсетпей бағып жата берсін. Арада 1 жыл өтті. Күндердің бірінде Сырлыбай ханның бейхабар жатқан елін қалың қалмақ қаптап басып қалды. Бұлардың басшысы Қорен қалмақ екен. Ел дүрлігіп, естері шығып қалды. Қорен хан Сырлыбай ханға жігіттерін жібереді. Жендеттер Сырлыбайға келіп, біздің ханымыз сізге жіберді. Қыз жібекті бере ме екен, әлде бермей ме екен? Бермесе еліңді, жеріңді шауып алғалы келдік десті. Сырлыбай хан есі шығып, елінен не дерін біле алмай қалтырап, «Әй жігіттер, кішкене аялғыла тұрыңдар, кеңесіп барып жауап берелік» деді. Жігіттер ханына жүріп кетісті. Сырлыбай хан қыз жібектің ордасына келіп, «Жібек жан, түптен Қорен қалмақ келіп, қызыңызды бересіз. Бермесең еліңді шауып кетеміз деп жатыр. Не істейміз?» деді. Жібек: «Ата, зорлыққа айла бар ма? Мақұл деңіз. Бірақ мені алам деген Қореннің салты бар ма екен? Болса 40 күн тойын жасап алсын» дейді. Сырлыбай қаршығаны шақыртып, «Сен барып айт, қыз жібекті 40 күн тойын жасап алсын» дейді. Қаршыға мән-жайды айтқан соң, Қорен хан мақұлдап той жасайды. Тойын жасай берсін. Осы той кезінде Бекежан көк жорғамен көсілтіп, жібекке бір көрінейін деп келе жатыр. Жібек Бекежанның келе жатқанын көріп, секемденіп, «Ай Бекежан, андағы көк жорғаны қайдан алдың?» дейді. Бекежан: «Қайдан алушы едім, өзімдікі» деп тұрып, жібекке тиісіп қалады. Бекежан әуелетіп әнгі әуен салды. Жібек қыз соны тыңдап құлақ салды. 1 жылдан асып кетті, кеткеніне сол жездең Төлегеннен хабар бар ма? Жібек: «Төлегенім бұл дүниеде жүрген шығар. Жібегі күнде етегін түрген шығар. Бекерге меніменен байланыс па, онымен қандай жұмыс ісіңіз бар?» Бекежан: «Айт дедің, ал айтамын, жылап жүрме. Көптен бергі масқараң жетті бізге. Қособаның көлінде жатып алдым. Мергендікпен бір қарақшы атып алдым. Өзім батыр болған соң кімді аяйын? Төлегенді өлтіріп атын тартып алдым». Қыз жібек Төлегеннің өлгенін естіп, жоқтап жылап айтқаны: «Басынан бас қосқаным жағалбайлы, малдарын көптігінен бағалмайды. Өлгені Төлегеннің рас болса, Құдайым қыз жібекті неге алмайды? Тағы айтам, бас қосқаным жағалбайлы, жылқысын көптігінен бағалмайды. Сол елде ер жеткен қайным жоқ па, жесірін іздеп келіп неге алмайды? Сол жерге өзім іздеп барар едім, әттең-ай, әйел жолды таба алмайды. Бір сұмдықтың болғанын Бекежаннан көреді, туыстар келеді. Бекежандай ақмақтың мойнына шылбыр салады, Төлегеннің жолына құрбандық қылып шалады». Сөйтіп, қыз жібектің бауырлары Бекежанды өлтіріп, кектерін қайтарды. Ендігі сөзді Базарбай жөнінде айтпақшымыз. Базарбай Төлегеннен хабар біле алмады. Бір күні өзінің қадірлі адамы Шеге ақынды шақыртып алып, «Төлегеннің кеткеніне 1 жыл болды. Хабар болмады. Сансызбай екеуіңіз деп Төлегеннің жай жапсарын біліп келіңдер» деді. Шеге Базарбайдың айтқанынан шықпаған, әрі батыр, әрі шешен адам еді. Сансызбайдың жау жарағын сайлап жөнеп берді. 3 ай жол жүріп, Ақжайық ауылының шетін жағалап келеді. Қой жайып жүрген бір қойшыға душар болады. Шеге ақын осы қойшыдан: «Қарағым, бұл кімнің жері, кімнің елі?» деп жөнін сұрайды. Қойшы: «Біз 6 шекті еліненбіз, ханымыз Сырлыбай деген болады». Шеге: «Мына қаптап жатқан қалың ел өз еліңіз бе?» Қойшы: «Жоқ аға, түптен Қорен хан деген қаншама мың қолымен келіп, ханымыздың қызы жібекті бересің, бермесең ел жеріңді шауып аламын деп қамаған соң, ханымыздың амалы таусылып, қызын осы Қорен ханға бермек болып тойын жасап жатыр.
Шеге тағы да: бұл жібек қыздың бұрын сөйлесіп жүрген жігіті жоқ па екен деп сұрады. Сонда қойшы айтады: бұрын Төлеген деген мырза сөйлесіп жібекті алған. Ол 3 айдан кейін еліне барып келуге кеткен еді. Жазғы тұрым жалғыз қайтып келе жатқанда Қособаның көлінде Бекежан деген нәлет жолын тосып барып, көрінбей жатып Төлегенді атып өлтірген. Сонда Сансызбай ағасының өлгенін естіп, шалқасынан құлап жылайды. Қойшы шошыды: бекерге айтқан екенмін деп. Сансызбай басылмай көп жылады. Шеге ақын Сансызбайға қайрат беріп: ай Сансызбай қарағым, болды. Енді далада жылай бергенің жарамайды. Болар іс болыпты. Одан гөрі ақылға келелік. Енді құр кеткеніміз дұрыс болмайды. Жоқ дегенде жібекке жолығып кетуіміз керек қарағым. Әйтпесе көңіліміздің жалыны басылмайды. Енді мен барып жібекпен сөйлесіп келейін. Сен кідіре тұр деп кетеді. Шеге жібектің алдына барып жолығады. Жібек басқа жерден келген адам екенін сезіп, жылы қабыл алып сөйлеседі. Содан соң Сансызбайды шақырып алады. Шегені жөнелтіп, жібек Сансызбайды кетірмей түнетеді. Бұл үшеуінің кеңесін ешкім білген жоқ. Ертеңіне Сансызбайды жібереді: сіздер пәленше жерге барып мені тосып тұрыңдар. Мен Қорен ханның бір тұлпарын сұрап мініп, арттарыңнан барармын дейді. Шеге мен Сансызбай кете берсін. Енді Қорен хан жөнінде сөз болмақшы. Қыз жібек өзінің жеңешесін шақырып алып, Қорен ханның бір тұлпарын сұратып жібереді. Жібек ол күні Сансызбайды жіберген жоқ. Біріне бірі қызық көрініп сөз байласты. Бұл екеуінің әңгімесін ешкім білген жоқ. Ертеңіне жібек Сансызбайдың қолын ұстап: енді сіздер қайтадан жолға шығуға даярланыңыздар. Мен Қорен ханның бір тұлпарын сұрап мініп, арттарыңнан жетермін деп Сансызбайды жібереді. Сансызбай шеге бара берсін. Ендігі сөз жібек пен Қорен хан жөнінде болмақшы. Жібек бір жеңешесін шақыртып алып, Қорен ханның бір тұлпарын сұрап әкеп бер деп жібереді. Жеңешесі Қорен ханға барып сұрап тұрған жері: күйеу бала Қорен хан, жібек сізге жіберді. Тұлпардың бірін бер дейді, ертең көшке мінеді. Сонда Қорен сөйлейді. Сөйлегенде бүйдейді: ой жеңеше, жеңеше, көрініп жібек келмесе, көп күндер өтті бірнеше. Тимесе жібек тимесін, тұлпардың бірін сұрама, әйелдер тұлпар мінер ме деп бермей қойды. Жібек сонда ойланып: қой, іс мүшкіл болып қалған екен, өзім барып көрейін деп киімдерін киіп, шашбауларын тағынып, қылаң етіп, қылт етіп, сылаң етіп, сылт етіп, Қорен ханның үстіне кіріп барады. Сол уақытта Қорен хан жібекті көріп қалып, толықсыған көркіне разы болып, орнынан тұра келді. Жібек айтты: Қорен хан, ат сұратсам неге бермей қойдыңыз? Ойбой, көп күндер өтті. Бір көрінбеген соң көңілім бұзылып бермей қойғаным рас. 2 тұлпарым бар, қайсысын мінесің деді Қорен хан. Жібек: қайсысы жақсы дейді. Ой, көк сандалым жақсы ғой, соны мін. Қорен хан сасқалақтап, көк сандалды өзі ерттеп жатқанда, жібек Қореннің бүктеулі жатқан ақ семсерін беліне байлай қойды. Қорен хан байқап қалып: ай жібек, оны не қыласың дейді. Жібек сонда күлімсіреп Қоренге қарап: Қорен ханның семсері деп қыздарға көрсетемін дейді. Қорен: олай болса мейлі деп көк сандалды жібекке берді де: жібек, абайлап жүрмесең еті қызғанда бой бермей алып кетеді, құлап қалма. Мен қаз мойын қара тұлпарды мініп артыңнан қарармын деді. Жібек сонда: қорықпай-ақ қойыңыз, хан басыңызбен қойшы қолаңшы артымнан жүргеніңіз ұят болады. Қосыңызда жата беріңіз, мен кешке қарай келемін деп жүріп кетті. Жөнеді жібек, жөнеді, қамшыны ұрып келеді. Ойлау жермен орғытып, сайлау жермен сырғытып, аялдамай келеді. Қарауылда тұрған шеге ақын жібекті болжап біледі. Әне міне дегенше шегеге жетіп келеді.
Ашылсын балам бағың деп, 40 шілтен болсын панаң деп, екеу еді үшеу боп, Алла деп елге жөнеді. Өңкей тұлпар мінгені, шапқанда жібек озады. Сансызбайға жүр деді, жүр алмаса өз атың сандал көкті мін деді. Ар көріп сансыз мінбеді, жүре бер жібек, жүре бер. Маған кезек келгенде мінермін сонда шын деді. Атырылып көк сандал алдыға озып жөнелді. Үшеуі теңдей келіскен, аялдамай жүреді. Жібекті байқап шегі ақын, қызып қалды көк сандал, алып қашып кетпесін, алып ұрып бір жерге, өз қосына кетпесін. Артымыздан қуғындап, көк сандал бізге жетпесін. Ашулы келген Қоренхан түбімізге жетпесін. Жібек тізгін тартады, көк сандалды байқады. Албыттанған көк сандал билеп ойнап басқаны, қуғыншы арттан келмес деп жай жүрісті саспады. Ендігі сөз Қоренханда. Қоренхан жібекті күтті, келмеді. Ертеңіне 9000 сарбазымен Сырлыбай ханға келді. Қоренхан сонда Сырлыбайға: «Сен мені неге мазақ қыласың? Жібек менің тұлпарымды мінген, қайтып келемін» деп. Жібек те тұлпарымда жоқ. Қайда қашырдыңыз, тез табыңыз, болмаса шауып аламыз деп қаһарланды. Сырлыбай хан жауап айта алмай, дағдарып тұрып қалғанда, Қаршығаның Қоренге жауап беріп тұрған жері: «Ой, Қоренхан, Қоренхан, ел қорықты қаһарыңнан, тұлпардың сырын білесің. Біліп тұрып тұлпарды әйелге неге бересің? Өзің беріп тұлпарды елден неге көресің? Қатты айтуға батпаймыз, ел билеген төремсің. Күшке салған оңалмайды, тұлпар ізі жоғалмайды. Даланы кезіп шалыңыз, іздейік оны бәріміз. Біреулер байқап білгендір, еркелеп ойнап жүргендір». Қорен Қаршығаның бұл сөзіне жығылып: «Тура айтасыз, тұлпар ізі жоғалмайды» деп атына мініп жөнеп беріп, үдере шауып жүріп, көк сандалдың ізін тауып алды. Қорен хан қолын тоқтатып: «Сендер артымнан келе беріңдер, мен жібектің артынан жетіп кейін қайтам» деп, Қорен жібектің артынан жөнеп бара жатқан жері. Жөнеді қалмақ жөнеді, қамшын ұрып келеді. Ойпаң жермен орғытып, сайлау жермен сырғытып, аялдамай келеді. Қазмойын қара тұлпарды сауырға салып шапқылап, сауырынан аққан тер моншақ-моншақ тамшылап, келе жатқан қалмақты жібек болжап біледі, бір төбеге келеді. Көк сандалдың шылбырын мойнына салып түйеді. Сансызбай аман қалса деп, Алладан медет тіледі. Айналайын құдірет, не пейілімнен тұтылдым, ақырында Құдай-ай, қашып келіп құтылдым. Жылады жібек, жылады, көзінің жасын бұлады. Тәуекел деп Сансызбай жол тосып жалғыз тұрады. Әне міне дегенше Қорен келіп қалады. Сансызбайды қарады. «Көзің оттай жанасың, өзің жап-жас баласың. Жібекті алға жіберіп, соғысатын немедей көлденең тартып тұрасың. Ұрысар болсаң шыныңды айт. Әуелгі кезек менікі, соңғы кезек сенікі. Қашпайтұғын ер болсаң, мойныңды маған бұр» дейді. Кезегін беріп қалмақтың толғана мойнын бұрады. Алладан тілек қылады. Атаңа нәлет Қоренхан, қорамсаққа қол салды. Қол салғанда мол салды. Садақты қолға алады, толғап тартып қалады. Зымырап оғы кетеді, Сансызбайға жетеді. 9 қабат сауыттың 8-нен өтеді. Тесіле жаздап 9-ы 40 шілтен болған қолдаушы, жауға сырын алдырмай, кезегін алды Сансызбай. «Батар күнмен батайын, Қоренді мен де атайын. Ең болмаса Құдай-ай, жастығымды ала жатайын» деп толғанып Сансызбай қорамсаққа қол салды. Қол салғанда мол салды. Толғап тартып қалады. Зымырап оғы кетеді, дәу қалмаққа жетеді. Оқ тоқтаған мезетте Қорен аттан құлады. Ту қолынан сұлады. Ат үстінен Сансызбай Қореннің басын кесіп салады.
Қазмойын қара тұлпарды жетегіне алады. Тоқта жібек, тоқта деп, көңілің маған жоқ па деп, жанына еріп сансызбай екеуіне жетіп келеді. Разы болып сансызға шеге қолын береді. Жалғыздап балам өлтірдің, ерлік болды осының. Қорқыныштан құтылдың, ер жүрек ұл секілді. Жібек енді сенікі, қайда жүрсең болады. Ісіңді Құдай оңдады. Қолыңа алдың теңдікті, аман болсаң, ақыл сала жүрерсің. Есен жетсең еліңе, еш адамға қорғылмай, жібекті өзің сүйерсің, деп қаршыға сөйлейді, әзіл айтып күледі. Жібек тұрды қуанып, қуана басып бұралып, сансызбайдың ерлігі жібекке толды сыналып.